Телефон нөмірі мен құпия сөзді теріп арнайы платформада тапсырманы бастаған Көбей Альбина олимпиадаға қазақ тілінен екінші рет қатысып отыр. Дәстүрлі түрде емтихан тапсырып үйренген үміткер үшін бұл әдіс еш қиындық тудырпапты. Алғашқы кезеңде бірінші орында емденген ол бастысы біліміне сенімді. Өзім мен сенімдім, мен тапсыра аламын деп. Өткен бірінші турында мен бірінші орын алдым. Екінші турынан да өтем деген ойдамын. Олай қатты кедергі болған жоқ. Былай камера мұғалім сияқты есептейміз да, и мұғалім тексеріп отқандай, мұғалім анында тапсырып отқандай өзіңді сезінесің. Республикалық пән олимпиадасының алғашқы мектепішілік іріктеу кезеңі онлайн өткен, ал екінші кезең пилоттық жобада офлайн ұйымдастырылуда. Нағыз білім мен ашықтықты қамтамасыз етуде оқулық кезет бірыңғай платформасы жүйеге қосылған. Қуаныштысы сол үмітінен күдігі басым ата-аналар да кез келген уақытта арнайы сілтеме арқылы ұл-қызының бақылау тапсырмасын орындау сәтін бақылай алады. Платформа міндетті түрде ноутбукпен тапсыруды талап етеді, себебі бала өзінің отырғанынан бастап тапсырманы қалай жасайды, барлығы жазылады. Видеода оның барлығы сақталынады. Кез келген ата-ана, оқушы, мұғалім оны көре алады. Пилоттық жобаны дарын орталығымен Шымкент Адалдық алаңы бірлесіп дайындаған. Сондай-ақ бүгінде адалдықтар тарапынан бақылауда күшейе түскен. Әрбір қатысушының қадамын мүлкетсіз бақылап, тапсырма орындаудағы адалдығын анықтауға мүмкіндік беретін платформа қаншама былықты ашып, сорақылықты айғақтауда. Тіпті бірнеше мектептің мұғалімдері өз абыройын ойлап, олимпиада өткізудің ережелерін өрескел бұзған. Осы олимпиада біткеннен кейін бізге 2 күн уақыт беріледі. 2 күннің ішінде біз жаңағы осы олимпиаданың оқушылардың қалай тапсырғанын анықтай аламыз. Енді бірінші кезең бойынша айтайын. 12 мыңға жоқ бала қатысты. 11576 қателеспесем. Соның 3500-і ғана өтті. Сонда 39%-ын құрап отыр. Біздің айтуымызша, енді шындықты айту керек, академиялық адалдық деген бізде жоқ екен. Себеп ол не деген сөз? Жаңа оқушылар қанша біз кемшіліктерді анықтадық, оқушылар өздері тапсырғысы келген, бірақ мұғалімдер мүмкіндік бермеген. Бұл неге десеңіздер, имиджді ойлайды. Оқушылардың орнына мұғалімдердің тапсырғаны осындай жағдайлар көптеп кездескен. Жаңа бір мықты оқитын баланы алып, 5 баланың орнына да тапсырғызған осындай мектептер кездескен. Ең көп жаңа үлкен өрескел жұмыс жүргізген мына Фуркат атындағы мектеп, номері қаншасын шекенін білмеймін, бірақ Фуркат атындағы мектепте өте өрескел кемшіліктер болды. Одан кейін 88-ші мектепте. Жауаптылардың айтуынша, үйренген әдеттен арыла алмай түрлі қитұрқылыққа барған 170 оқушының жауап парағы жойылған. Ал келеңсіздікті тағы да қайталанса, мектеп оқушылары бұдан былай олимпиадаға қатыстырылмауы мүмкін. Десе де шуы толастамайтын олимпиада кезінде шағымдар азайып, оқушылар академиялық адалдыққа үйренеді деген үміт бар. Махаббат Абдешева, Антон Семенов, Сайтасанханов, Нар-Ньюс.